Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, тікелей эфирде Ақпарат студияда мен Шерхан Жамбылұлы. Ал мен қысқаша аңдатпа. Індет іріңдеп барады, ілмегіне іліккендердің саны 20 мыңнан асты. Вирусты емдеудің жаңа хаттамасы қабылданды. Оның ерекшелігі неде? Елімізде екпе туралы ақпарат тарататын арнайы сайт ашылуы мүмкін. Оның сапасы қалай қадағаланбақ? Ажал аяқ астынан Түркістанда мектеп оқушысы таудан құлап мерт болды. Енді рет-ретімен Ақтөбе қаласында коронавирус инфекциясынан алғаш өлім жағдайы тіркелді. 65 жастағы жергілікті тұрғын маусым айының басында ауырған. Алдымен 4 күн үйінде жатып тыныс алуы ауырлағасын дәрігерлерді шақырған. Өңірде індет жұқтырғандар саны 685-ке жетті. Оның 147-сінен аурудың симптомсыз түрі анықталып отыр. Жедел жәрдем бригадасын шақырып, осы инфекциялық госпитальге түскен. Түскеннен бастап, 5-нен бастап, 8-ші маусымға дейін реанимация бөлімінде жатты. Бірақ енді жасалған емдік шараға қарамастан, жағдайы күрт нашарлап, тыныс алу жетіспеушілігінің белгілерінің артуына байланысты көз жұмды негізгі диагнозы осы коронавирустық инфекция. Ал Павлодар облысында індеттен көз жұмғандар саны 13-ке жетті. Соңғы дерек Екібастұз қаласында тіркелді. 66 жастағы тұрғын қан қысымы жоғары болуы себепті диспансерлік есепте тұрған. Дене қызуы көтеріліп, қатты жөтелмен түскендіктен бірден инфекциялық бөлімшеге жатқызылып, жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Бірақ 2 күннен соң бақилық болды. Қазір аймақта қайтыс болғандар саны бойынша Нұр-Сұлтан қаласынан кейін 2-ші орында тұр. Ал Алматы қаласында вирустан қайтыс болғандар саны 12-ге жетті. Өткен тәулікте шаһарда 1964 жылғы ер адам және 1971 жылы туған әйел індеттен көз жұмды. Маңғыстау облысында 69 дәрігер коронавирус жұқтырған, 29-ы ауруханада ем алып жатыр, 21-і сауығып шыққан. Ал Қарағанды облысында кен орнының 30-дан астам жұмысшысы қауіпті індетке шалдықты. Ал Атырауда вирусқа шалдыққан 7-ші жүкті әйел босанды. Абырой болғанда нәресте аман есен дені сау. Алайда Маңғыстауда жаңа туған сәбиден COVID-19 инфекциясы табылған. Өңірлердегі ахуал жайлы тілші материалы. Қарағанды облысында Қазмаргенец кен орнының 33 жұмыскері COVID-19 инфекциясын жұқтырды. Осыған байланысты кәсіпорын жұмысы 19-шы маусымға дейін тоқтатылды. Компания басшылығы жұмысшылардың жалақысы еңбек туралы заңға сәйкес төленетінін мәлімдеді. Айта кету керек, кен орнында 470 адам еңбек етеді. Павлодарда облыс әкімінің орынбасары қауіпті дерттің құрығына ілінді. Шенеунік инфекциялық стационарға жатқызылған. Әкімдік қызметкерлері жаппай тест тапсырды. Ал аймақ басшысы онлайн режимде жұмыс істеп жатыр. Ал Талдықорғанда облыстық ұлттық сараптама орталығы карантинге жабылды. Себебі қызметкерлердің бірінен COVID-19 диагнозы анықталған. Тұрғындар енді тест нәтижелерін обаға қарсы күрес станциясынан алатын болады. Атырау қаласында балабақшаның 3 қызметкерінен коронавирус анықталды. Осы жағдайдан кейін науқастармен байланыста болған балалар мен қызметкерлер тексерілді. Олардан қауіпті індет табылмады. Десе де балабақша жұмысы уақытша тоқтатылды. Сондай-ақ өңірде вирусқа шалдыққан 7-ші жүкті әйел аман-есен босанды. Абырой болғанда нәрестенің дені сау. Ал Маңғыстауда бүгін коронавирус инфекциясын жұқтырған 18 науқас тіркелді. Олардың үлкені 62 жаста, ең кішісі биыл туған нәресте. Барлығы да жұқпалы аурулар стационарына жатқызылып, олармен байланыста болғандар анықталып жатыр. Өңірлердегі тілшілердің көмегімен Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Саламат Қайыпов, Қазақстан ұлттық арнасы. Сыр өңірінде коронавирустан сауығып шыққан 77 адам донор болуға ниет білдіріп отыр. Олардан алынған қаннан індетке қарсы иммундық плазмалар дайындалады. Бүгінгі күнге дейін облыста 507 адам вирус жұқтырған. Соның 90% инфекциядан құлан таза айығып шықты. Сондықтан мамандар сауыққан адамдарды донор болуға шақырып, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Әзірге 77 тұрғын қан тапсыруға келісім берген. Иммундық плазмалар арнайы тоңазытқышта сақталатын болады. Қажет кезінде ауыр халдегі науқастарға құйылып, олардың өмірін арашалайтын боламыз. COVID-19 вирусына қарсы иммунитет қалыптастыру үшін індеттен сауығып шыққан адамдардың көбірек қан тапсырғаны біз үшін өте қажет. COVID-19 дерті бойынша елдегі жалпы ахуалға тоқталса, кеше ел бойынша 383 адамнан індет табылған. Жалпы науқас болғандар саны 15 мыңнан асты. Олардың 9,5 мыңға жуығы жазылып шыққан. Сондай-ақ кеше ауру белгілері жоқ 600 тасымалдаушы тіркелген. Жалпы симптомсыз науқастардың ресми саны 5,5 мыңға жуықтады.
Елімізде коронавирус инфекциясын емдеудің жаңа хаттамасы қабылданды. Себебі індет өршіп барады. Олардың дені симптомы жоқ науқастар. COVID-19-дың жеңіл түрімен ауырған адам үйінде немесе карантин нысанда болады. Олар барлық бит режимді сақтауға міндетті, бірақ ауру белгісі жоқтарға этиотроптық емдеу жүргізілмейді. Тек күн сайын медициналық қызметкер қоңырау шалып халін біліп тұруы тиіс. Жалпы жағдайы бақылауда болады. Дене қызуы, жөтел, тыныс алудың қиындауы, әлсіздік, терлеу, іш өту, дене бөртуі сынды ауру белгілерінің бар жоғы тексеріліп тұрады. Қажет болса видео кеңес жасалады. Ал осы кезең аралығында клиникалық симптомдар күшейіп кетсе, пациент бірден инфекциялық стационарға жіберіледі. Елордада бас әскери госпиталь коронавирусқа шалдыққандарды емдеуге уақытша беріледі. Медициналық мекеме емделушілерді қабылдау үшін қайта жасақталады. Әскери медициналық қызметті күшейту міндеті тұр. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев әскери бөлімдерді заманауи деңгейдегі медициналық көмектің толық спектрімен қамтамасыз етуді тапсырды. Ол үшін ұйымдастырушылық штаттық құрылымды жетілдіру қажет деп отыр. Пневмониямен келіп жатқан науқастардың 90% орташа ауыр және аса ауыр жағдайда. Оларды қабылдау бөлімінен бірден реанимацияға жіберіп жатырмыз. Жасанды желдету аппаратына мұқтаж науқастардың саны мамыр айымен салыстырғанда 2 есеге артты. Ал провизорлық стационарларда осыған дейін аппаратқа қосылған адам жоқтын. Бүгінгі күні олардың саны 11. Осы әскери госпиталь коронавирусқа шалғандарды емдеуге уақытша берілетін болды. Қарағанды облысы Жәйрем кентінің әкімі Аманғазы Нәукенов карантин кезінде ұжыммен бірге би билеп, оны видеоға түсіріп әлеуметтік желілер мен WhatsApp қосымшасы арқылы таратқан. Тұрғындар оның бұл іс-әрекеті туралы Қаражал қаласы әкімдігіне хабарлаған. Тексеру кезінде Жәйрем әкімінің мәдени және өнер қызметкерлері күні қарсаңында карантиндік шараларды бұзғаны анықталды. Ол ғимаратқа адамдарды жинап флешмоб ұйымдастырған. Көңіл көтеру кешіне қатысқандардың барлығы маска қолғапсыз болған және арақашықтықты сақтамаған. Қаражал қаласының әкімдігі Аманғазы Нәукеновке сөгіс жариялаған. Сондай-ақ жергілікті ойын сауық орталығының директорын да жаза күтіп тұр. Ал лауазым иесі өз әрекетін ауылдастарының көңіл күйін көтеруге тырысқанымен түсіндірген. Ал солтүстік Қазақстанда төтенше жағдай тәртібі алынысымен тұрғындар той томалақты үдеткен. Жәйрем кентінің әкімі Аманғазы Боранбаевич Нәукенов, мәдениет ойын сауық орталығының директоры Ақмарал Иманбекова, тағы басқа да қызметкерлер флешмоб ұйымдастырды. Іс-шара карантин кезіндегі қолданысқа шектеуді бұза отырып өткізілді. Жәйрем кентінің әкімі Нәукенов қызметке толық сәйкес еместігі туралы ескерту түрінде тәртіптік жазаға тартылды. Осы солтүстік Қазақстан облысында мейрамхана иелері адамдарды рұқсат етілген шамадан артық жинап карантин талаптарын өрескел бұзған. Кәсіпкерлерді салғырттығы үшін жазалау мүмкін болмай отыр. Себебі сотқа жолданған 27 іс төтенше жағдай режимі тоқтады, жазалауға негіз жоқ деген себеппен қаралмай кері қайтарылған. Облысаралық қатынас қалпына келген соң вирустың таралуы да жиілейді, дейді мамандар. Жедел жәрдем неге жедел емес? Соңғы күндері шақыртуға жауап бермейді, не болмаса мүлдем келмейді деген шағым көп. Халықтың уәжін арнайы қызмет өкілдері теріске шығармады. Соңғы күндері қоңырау шалатындардың артқаны рас. Елордада карантинге дейінгі тәулігіне 2000 қоңырау түссе, қазір 4000-нан асады. Бригада саны да 59-дан 112-ге көбейген. Мұны медицина мамандары карантин тәртібінің жеңілдеуімен байланыстырады. Яғни демалыс орындары мен құрылыс нысандары ашылған соң жарақат алушылар көбейген. Оның үстіне вирус өршіген сайын халықтың да қорқынышы үдей түскен. Ауырғанына көзі жетпей жатып, жедел жәрдемге жүгінеді. Тіпті анықтамалық қызмет ретінде көретіндер де бар, дейді. Халықта үрей басым. Барлығы медицина қызметкері келіп, нақтыланып кетсе деген ойда, сол себептен шақыртулар көп. Олардың көбісі масканың қай жерде сатылады, анализді қай жерге тапсыруға болады, тегін тапсыруға бола ма? Сондай сұрақтар бойынша да хабарласады. Анықтама ретінде кемінде 1000-нан аса қоңыраулар түседі.
Елордада 20 миллион шаршы метр аумақ дезинфекцияланды. Залыстандыру жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Аулалар, балалардың ойын алаңдары, тұрғын үйлердің кіреберісі және базарлар мен сауда ойын-сауық орталықтары да арнайы сұйықтықпен өңделуде. Халық та сақтық шараларына салғырттық танытпай бетперде тағып жүруде. Көпшілік орындарға бармауды қатаң ұстануы шарт. Вирусты жоюдың басты тетігі тазалық пен тәртіп екенін естен шығармау керек, дейді мамандар. Ресейде ресми түрде коронавирусқа қарсы препарат тіркелді. Бұл туралы көрші елдің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеп отыр. Бұдан бөлек вакцина да жасалған. Екпе қазір сынақтан өткізіліп жатқан көрінеді. Бұл туралы Мәскеудегі мешекті тілшіміз Ден Блейк. Индира Хайлгеш, бұл вакцина расымен де індетке қарсы ем-домда тиімді ме? Рахмет, әріптес. Я бұл вакцинаны Гамалеятындағы институттың қызметкерлері мен қорғаныс министрлігінің мамандары бірлесе шығарған. Алғашында жануарлар тестіледі, енді 50 адамға салынады. Оның 45 ер азамат, 5-еуі әйел, жастары 20-50 жас аралығында өз еркімен екпеге келіскендердің басым бөлігі әскери қызметкер, 3-еуі дәрігер. Ал институттың басшысы Александр Цингурттың айтуынша, бұл вакцинаны институт қызметкерлері де өздеріне еккен және оның індетке қарсы иммунитет қалыптастыратынын дәлелденді. Дегенмен толық нәтижелері шілде айында шығады. Егер барлығы жақсы болса, онда үкімет, Ресей үкіметі ай сайын осындай 15 миллион вакцина шығарамыз деп мәлімдеді. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл вакцинаға әлі оң не теріс бағасын берген жоқ. Дегенмен келесі айда жауабы күтілуде. Ресей парламентінің жоғары палатасы болса, барлық азаматтарға екпені міндеттейтін заң жобасын қарап жатыр. Оған сәйкес коронавирусқа қарсы вакцинадан бас тартқан азаматтар жұмысқа, оқуға, тіпті мектепке қабылданбауы мүмкін. Әріптес, менің айтарым осы. Сөз тізгіні сізде. Рахмет, Индира. Вакцина ертерек дайын болады деген үміттеміз. Жалғастырамыз. Ал әлемде коронавируспен сырқаттанғандар саны 8 миллионнан асты. Қытай астанасы Бейжіңде жағдай қайта ушығып барады. Өткен тәулікте жұқпалы инфекция 27 адамнан анықталды. Бұдан бөлек 106 адам ауруханада жатыр. Жергілікті биліктің хабарлауынша вирус азық-түлік базарынан тараған. Өткен тәуліктерде сол сауда саттық орнынан 27 адам ауруға шалдыққан. Осыдан кейін қалада қоғамдық көліктердің қозғалысы шектеліп, бірқатар аудандарда әскери режим енгізілді. Бүгіннің өзінде 276 азық-түлік базары дезинфекцияланып 11 жабылды. Барлық аудандарда сақтық шаралары күшейтіліп жатыр. Бейжіңде эпидемиямен күресу күрделі жағдайда өтуде. Ал Жаңа Зеландияда да бүгін 2 адамнан коронавирус анықталды. Елде 24 күннен бері инфекция жұқтыру оқиғасы тіркелмеген еді. Науқастардың 2-еуі де Ұлыбританиядан барған. Ал осы COVID-19 індеті таралғалы екпе тақырыбы туралы талас тартыс көбейді. Енді елімізде вакциналар туралы ақпарат тарататын арнайы сайт ашылуы мүмкін. Тақырыпты зерттеп жүрген белсенділер бүгін осындай ұсыныс жасады. Олардың айтуынша, екпеге қатысты ақпарат ашық әрі қолжетімді болуы тиіс. Өйткені қазір вакцинация мәселесі қызу талқыланып жатыр. Бірі оны қолдаса, қарсы шығып жатқандар да бар. Бүгін қос тараптың өкілдері онлайн форматта кездесу өткізді. Екпе туралы қоғам пікірі екке жарылып тұр. Күллі әлемдік коронавирус індеті жайлағанда тақырып одан да күрделене түсті. Многие против не из-за самой вакцинации, а ее качеству. Көпшілік вакцинацияға емес, оның сапасына қарсы. Екпе жасаудың өзектілігі де оның сапасын заңнамалық деңгейде бекіту тұрғысынан маңызды. Сондықтан жаңа кодексте осы мәселе ескеріледі деп ойлаймын. Елімізде екпеден бас тартатындардың санына қатысты алып қашпа әңгіме көп, бірақ мамандар жел сөзге ермеуге кеңес береді. По факту, в 2019 году зарегистрировано всего 6003 отказа. Мәселен, өткен жылы 6003 адам ғана вакцинадан бас тартты. 4 миллион 840 мың адам екпе салдырды. Яғни қарсы шыққандар үлесі 1%-ға да жетпейді. Екпе салдырғандардың ішінде 143 балаға ғана вакцина жағымсыз әсер еткен. Екпеден бас тартудың басты себебі оның сапасына күмәндану. Сол себепті заңда өндірушілер мен тасымалдаушылардың жауапкершілігі күшейтілген. Екпе жасайтын мамандардың кінәсі дәлелденсе, жаза бөлек. Ал екпенің сапасы Еуропада қалай тексерілсе, бізде де солай. Яғни зертханалар евро стандартқа сай. Бір қызығы, біз вакцинадан зардап шектік дейтін азаматтарды тәуелсіз экспертизаға шақырсақ, олар бас тартады. Тек кінәлау бар. Олар вакцинада формальдегид көптеп жала жабады. Бірақ біз екпенің құрамындағы адъюванттар мен формальдегид мөлшері талапқа сай екенін сенім түрде айта аламыз.
Вакцина басқа ауруларды асқындырады деген де пікір бар. Бірақ вакцинаның арқасында қауіпті аурулардың алдын алуға болатынында ұмытпау керек дейді мамандар. Санасаға жасалмаса, егер де ол бала, одан менингит болуы мүмкін, немесе пневмония деген аурулар өте қауіпті аурулардан болуы мүмкін. Сондықтан қазіргі кезде сондай аурулар не үшін көбейіп кетті? Алдын ала емдеуді қабылдамағандықтан балалардың арасында сондай аурулар көбейіп кетті. Жалпы денсаулық кодексі қоғамда қызу әрі ұзақ талқыланды. Белсенділерден 3000-ден астам ұсыныс түсіп, құжатқа 700-ден астам түзету енгізілген. Соның көбі екпеге қатысты. Ал вакцина инфекциялық аурулардан қорғанудың ең тиімді әрі төте тәсілі екені ғылыммен дәлелденген дүние. Амангелді Сейтхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматыдағы орталық қалалық клиникалық ауруханада коронавирус жұқтырған дәрігерлерге қатысты іс бас прокуратураға жетті. Ауруханада эпидемиологиялық тергеу жүргізілген. Оның қорытындысы бойынша дәрігерлердің жаппай вирус жұқтыруына сақтық шараларын сақтамау себеп болғанымыз, бұл санитарлық ережелердің де талаптарын орындамауға әкелген көрінеді. Тергеу материалдары лауазымды тұлғалардың іс-әрекеттеріне баға беру үшін бас прокуратураға жіберілді. Ал Айзат Молдағасымова қатысты қызметтік тергеу жүргізіліп, оның бұрынғы қызметінде заң бұзушылық анықталмаған. Ақпарат жалғастырамыз, әрмен қарай көретіндеріңіз. ОБТ-ға санаулы күн қалды, алайда онлайн сервер істемей тұр. Түлектер сынақты қашан қайда тапсырарын білмей дал. Жауапты мекемелер не дейді? Баласын балабақшаға бере алмай жүрген атана көп. Бас қалада 54 мың бүлдіршін кезекте тұр, алайда сол кезектің жылжуы қиын. Неге? Жалғастырамыз. Түркістан облысында тауға демалысқа барған мектеп оқушысы құздан құлап мерт болды. 17 жасар жасөспірімнің денесі түнгі сағат 2-лер шамасында табылды. Ал оның қасында болған екі оқушының біреуін құтқарушылар бүгін таңға жуық тау тастан әрең түсіріп алды. Екінші баланы құтқарып қалу үшін мамандар жан таласып жатыр. Құтқару шарасына төтенше жағдай қызметінің 11 техникасы мен 33 қызметкері жұмылдырылды. Сарыағаш ауданы Ақжар ауылындағы мектептің 10-сында оқитын 22 бала бітімгерлер, тәлімгерлермен бір көлік шатқалына демалуға кеше барған. Ұлықбек, кешкі 9-дан бері отырсың ба? Құтқарушылар жетемін дегенше Ұлықбек биік жардың басына 20 сағатқа жуық қимылсыз тұрған. Өйткені не төмен түсе алмайды, не жоғары өрлеу мүмкін емес. Құтқарушылардың өзі құз басына сәскеде әрең жетті. Онда да Ұлықбекті белінен арқан байлап жоғары көтеріп алды. Мына сатурациясы бәрі жақсы, есі анық, сөзге жауап беру бәрі жақсы. Медициналыққа не қажет, хаттамаға сәйкес бәрін алғаш көмек көрсетілді. Ешқандай не балдардан бәрі сатырса, не ондай жарақ, дене жарақаттар байқалмады. Кеше кешкісін тау жотасына өрмелеген 3 жасөспірім сыныптастар тобынан озып шыңның ұшар басына көтерілген. Қайтар жолда ымырт түсіп, жолдан сол бойы адасып қалған. Сөйтіп жүргенде алдындағы жарды байқамай, біреуі 50 метр шыңырауға құлап кеткен. Ол басқа жерде қалып кетті, мен басқа жерде. Ол қалай бөлініп кеттіңдер? Ол мен анам құлап кеткеннен кейін сөзде қалып кетті да ол бала. Сосын мен артынан ана көмек шақырам деп қайтып кеттім арқа қарай. Сөйтіп ары қарай пәске түсе алмай қалдым да төбеде қалып қойдым. Қайғылы жағдайға тап болған топ Сарыағаш ауданы Ақжар ауылындағы орта мектептің 10-шы сынып оқушылары. Бір көлік шатқалына демалу үшін барған 22 оқушының қасында оқытушы мен көлік жүргізушісі болған. Оқиғаға байланысты полиция қылмыстық іс қозғады. Құқық қорғаушылар балалардың өмірі мен қауіпсіздігін қамтамасыз етуде міндеттерді дұрыс орындамау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстарын бастады. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Нұрсұлтанда бір түнде жауын шашының жарты айлық мөлшері жауды. Толасы жауған жаңбыр салдарынан бірнеше көшеде су жиналып, көлік қозғалысы қиындаған. Коммуналдық қызмет күшейтілген жұмысқа көшіп, суды сору үшін 100 техника тартылды. Қазір елордада жауын басылғанмен ертең тағы жауады деп болжанып отыр. Кей жерлерде жаңбыр, найзағай, желдің күшеюі күтіледі. Сондай-ақ бұршақтың болуы ықтимал. 18-19 маусымда кей жерлерде қатты жауын күтіледі. Ауаның температурасы 20-25 градустан 15-20 градусқа дейін төмендесе, 21 маусымнан бастап жоғарылауын күтудеміз. Ал еліміздің шығысында табиғат тіптен тосын мінез танытты. Кеше Күршім ауданында қар түсті. Жазда жауған ағылпаны жұрт бірден телефонына түсіріп жарыса жариялап жатыр. Ал Қазгидромет мамандары қар жауатын алдын ала болжап үлгермеген. Мамандардың айтуынша бұл ауа ағымдарының тез алмасуы салдарынан туындаған.
Ал Шығыс Қазақстандағы Аягөз қаласында қатты дауыл соғып, қаладағы жарық өшіп қалған. Ғимараттардың шатыры ұшып, ағаштар құлаған. Қазір электр жарығын қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Адамдар зардап шекпеген, шығын есептелуде. Алматыда ірі ойын-сауық орталығының ауласынан өрт шықты. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше кешкі уақытта тұрғындардың 101 телефонына қоңырау түскен. Қазір оқиға орнында 54 өрт сөндіру қызметкері мен 17 арнайы техника жұмыс істеп жатыр. Әзірге қызыл жалынның қанша аумақты қамтығаны белгісіз. Департамент өкілдерінің алдын ала болжамынша ойын-сауық орталығының маңындағы цех отқа оранған. Ашық өрт жоқ, адамдар қауіпсіз жерге шығарылған. Елімізде Армениядан әкелінген 2000-нан астам көлік тіркеуге алынды. Бүгін Ішкі істер министрлігінің әкімшілік полициясы осы елден әкелінген көліктерді тіркеу мәселесіне қатысты мәлімдеме жасады. Айтуларынша, көлікті Армениядан өздері алып келген азаматтар ғана тіркеуге қоя алады. Ал алып сатарлардан немесе өзгенің қолынан армениялық көлікті сатып алғандар көлікті уақытша тіркеуге қою үшін машинаның иесін табуы керек. Яғни төлік құжатта, техникалық құжатта біздің Қазақстан Республикасының азаматының аты жөні белгіленген. Яғни егер сіз қазір осы уақытша тіркеуге қойғыңыз келсе, қазіргі таңда жүргізіліп жатқан, онда автокөліктің тех құжатында жазылған көлік иесін тауып алып, егер сізде ондай мүмкіндік болмаған жағдайда ішкі істер органдарына кеп жүгінсеңіз болады. Яғни қазіргі таңда мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарының барлық аудандарда, аумақтарда біздің қызметкерлер отыр. Соларға барып жүгінсеңіз, сізге тех құжатта көрсетілген адамның мәліметтерін береді. Сондай-ақ әкімшілік полиция Армениядан әкелінген көліктерді тіркеу үшін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтары жексенбіде жұмыс істеп жатқанын жеткізді. Айта кетерлігі, рөлі оң жақта орналасқан көліктерді тіркеуге тыйым салынған. Сондай-ақ армениялық көліктер уақытша тіркеуге алынып жатқан соң ресейлік және қырғызстандық көліктерді тіркеу алуды сұрағандар көбейген еді. Бүгін әкімшілік полиция оларға жауап берді. Постановление правительства указана четкая категория. Үкімет қаулысында уақытша тіркеуге ілігетін азаматтар көрсетілген. Оған сай Ресейден немесе Қырғызстаннан әкелген көліктерді тіркеуге алу қарастырылмаған. Олар бұл санатқа жатпайды. Қазір ғаламторға осы елдің көліктерін тіркеуге көмектесемін деген секілді хабарламалар жүр. Мұның бәрі жалған. Сенбеңіздер. 22 маусымда Қазақстан Республикасы парламенті палаталарының бірлескен отырысы өтеді. Бұл туралы тиісті өкімге мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин қол қойды. Қос палатаның бірлескен отырысында үкімет пен есеп комитетінің 2019 жылғы республикалық бюджеттің атқарылуы туралы есебі тыңдалады. Ұлттық бірыңғай тестілеуге 4 күн қалды, бірақ кейбір түлектер сынақты қай күні қайда тапсыратынын әлі білмейді. Сондықтан мамандар қажетті ақпаратты алудың екі тәсілін қайта-қайта түсіндіріп жатыр. Біріншісі, тестілеу орталығының ресми сайтындағы жеке кабинет арқылы жүзеге асырылады. Логин мен құпия сөзбен кірген соң мектеп бітірушінің аты жөні, сынақты қай жерде, қашан тапсыратыны, қай пункт, қай аудитория екені көрсетілген. Ал екінші әдіс бойынша айту мессенджері мен SMS хабарлама жіберіледі. Оған тек жеке сәйкес нөмірі керек. Логин мен пароль болмаса, қайтадан біздің сайтымызға кіріп, басты бетте филиалдар деген ақпарат бар. Мысалы, Атырау облысы бойынша барлық ОБТ өткізу пункттері көрсетілген. Мысалы, Мақат ауданының балалары болса, тікелей біздің Мақат ауданындағы филиалдың басшысына, ұялы телефонына WhatsApp арқылы жаза алады. Және сол кезде оған логин мен пароль жібереді. Ал Шығыс Қазақстан облысында балалардан заңсыз ақша жинаған мектеп директорлары жазаланды. Өскемен мен Риддер қаласындағы білім ошағының басшылары әлеуметтік желі арқылы ата-аналардан қаражат тапсыру жайлы хабарлама таратқан. Онда белгілі бір соманы өткізу керектігі, бірақ ерікті түрде екендігі ескертілген. Мектеп әкімшілігінің мұндай хатын тұрғындар сыбайлас жемқорлыққа қызметінің өкілдерінің жіберіп арызданған. Нәтижесінде заңға қайшы әрекетке барған мектеп басшылары заң бұзушылық жасағандықтарын мойындаған. Екі мектеп басшысы да тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Ал енді кішкентай бүлдіршіндері бар ата-аналар үшін пайдалы ақпар. Қазір баласын мемлекеттік балабақшаға бере алмай жүрген ата-ана көп, әсіресе үлкен шаһарларда. Мәселен, Нұр Сұлтан қаласында 54 мың балақай кезекте тұр. Бірақ сол кезектің алға жылжуы тым қиын дейді көпшілік. Неліктен? Бұл сұрақтың жауабын әріптесім Ақерке Берікбекқызы анықтап көрді.
Баланы мектепке дейінгі тәрбие орнына орналастыру тек электронды форматта жүзеге асырылады. Ол үшін Индиго сайтына кіресіз. Индиго бұл автоматтандырылған сервис. Осында балабақшалардың тізімі, кезекке тұру, жолдама алу секілді барлық қызмет түрлері көрсетіледі. Мысалы, мен баламның кезегін тексеретін болсам, Нұр Сұлтан қаласы кезектегі нөмірді тексеру, баланың жеке сәйкестендіру нөмірін жазамыз. Міне, Әбдінағи Батырхан Русланұлы кезекте 4978-ші болып тұр. Батырханның кезегі 6 айда 2200-ге кері жылжыды. Ал мынау кішкентай Әдияның анасы 3 жыл бұрын шақалағын туған сәттақ кезекке қойған. Ол да әлі күнге дейін сарылып күтумен жүр. Мемлекеттік мектепке дейінгі мекемеге жолдамалы оңай емес дейді келіншек. Бұған дейін де оның машақатын көрген. Үшінші баламды да 5 жасқа таяу қалған кезде ғана садикке бере алдым. Оған дейін мүмкіндік болған жоқ, кезек келмеді. Қанша толғаннан бастап кезекке қойсақ та, бізге очередь келмей қойды. Ал платный беруге мен 6 бала шағамен мүмкіндігім жоқ. Елордалық Қымбат Тоқтамұрат та Facebook парақшасында балабақша мәселесінің қазір өте өзекті екенін айтып, Индиго сайтына наразылығын білдірді. 2018 жылы туған ұлымның кезегін көруге Индиго 24 сайтына кірмейін бе? Сөйтсем, біздің кезек алға жылжудың орнына 1200 орынға кері кетіпті. Ең алғаш біз 4948 болып тіркелгенбіз. Былтыр 5587 болдық, ал қазір 6204-міз. Мұны қалай түсінуге болады? Мұндай мысалдар өте көп, оны қалалық білім басқармасындағылар да біледі. Бірақ мамандардың пікірінше, электронды кезектің тиімділігі жоғары, тек жүйені жақсы түсініп меңгеру керек. Өзінің мүдделігін растамаған ата-аналар бар. Мысалға, сіз кезекке қойды ата-ана, одан кейін мүлдем кірмеген, заинтересованность баспаған. Кезектілікті расымен қажет етіп тұрған балаларды мониторинг жасап тұрамыз. Сонда мүдделігін растамаған ата-аналар стоп парақшасында тұрады. Кезектің кері жылжуының тағы бір себебі бар, дейді мамандар. Әскерилер мен көпбалалы отбасының балалары, инклюзивті білім алушылар мен мүгедек бүлдіршіндер және ата-ана қамқорлығынсыз қалғандарды бақшаға қабылдауда жеңілдіктер қарастырылған. Соған орай негізгі кезекте өзгерістер болады. Ертең мектепке дейінгі мекемелерге құжат қабылдау басталады. Қаладағы 94 мемлекеттік балабақшада 2018 жылы туған бүлдіршіндерге 2442, 2017 жылы туғандарға 7877, 2016 жылы туғандарға 5449, 2015 жылғы бүлдіршіндерге 4430 орын бар. Ата-ана бос орын жарияланысымен оны ұстап қалуы керек. Ерте қамданған, тез қимылдаған адам ғана жолдамаға қол жеткізеді. Ақерке Берікбекқызы, Жанболат Қобдабай, ұлттық арна. Кеше ғана ұлттық арна жаңалықтарынан Маңғыстау облысындағы Мұнайлы ауданындағы Батыр ауылының су ауыз судан таршылық көріп отырған жайлы материал бергенбіз. Су бір ғана ауылдың емес, тұтас ауданның шешілмеген мәселесі. Мұнайлы ауданы тұрғындарын ауыз сумен қамтуды үйлестіре алмаған аудан әкіміне аймақ басшысы сөгіс жариялады. Сондай облыс әкімі Ақтаудағы жасыл желекті күтіп баптап алмаған қала басшысына да сөгіс берді. Ғалымжан Ниязовқа бұған дейін де бірнеше рет ескерту жасалған, алайда ағаштар уақытылы суарылмай, гүлзарлар күтімсіз қалған. Қазіргі қаладағы жасыл желектердің талдардың күтілуі өте төмен. Мен кеше қаланы түгелімен аралап шықтым. Жалпы ұйымдастыру, я болмаса, қандай да бір жаңа жұмысшыларды осы қызметке тарту өте төмен болып тұр. Жүктелген міндеттерді тиісті дәрежеде атқармауына байланысты Ақтау қаласының әкімі Ғалымжан Мақұрұлын Ясыпқа сөгіс жариялаймын. Көкшетауда да жаз басталмай жатып, жасыл желек қурап қалды. Көше мен саябақтарда егілген гүлдердің дені солып қалған. Көгілдір көкшенің көркін сақтау үшін жылда қомақты қаржы бөлінеді. Алайда нәтиже неге көңіл көншітпейді? Бұл сұраққа тілшіміз Ермек Елберген жауап іздеп көрді. Көкшетауда абаттандыру жұмыстары жылда мамырда басталады. Биыл да солай. Бірақ жасыл желек уақытылы егілгенімен жайқалып өспеді. Гүлегетін жерлер, мынау ағаш, мынау елдің жердің көркі ғой. Биылдық ондай көріп тұрған жоқ. Біз бір кішкене-кішкене ғана еккен болған. Біздің Көкшетауымызды жүдетпесе екен дейміз. Солған гүлдер егілді биыл. Олардың барлығы дерлік көп ұзамай қурап қалды. Ауа райы қолайсыз болды деуге келмейді, суық болған жоқ. Егілген көкке күтіммен қарау шынымен олқы болып тұр. Әйтсе де жасыл желекті егуге және баптауға бюджеттен қомақты қаржы бөлінген. Бақанда 78 миллион теңге. Қаржыны игеру үшін 3 тендер өтіпті. Дұрыс
шықпайбыз қайта-қайта жаңата, әгі досадкадай қайта-қайта кері отырғызу мен айналысып жатқан осыны нелер гүлзарлар. Бұл екінші және үшінші лоттар өткен. Біздің конкурстық іс-шаралардың жаңағыдай кенжелеп кешеуілдеп өткізілуі, және де мына ауа райының қолайсыздығы. Өйткені өздеріңіз бақылап отырсыздар, биыл осы жауын шашын аз, оның сыртында аптап ыстықтар 30 градустан қазір төмен болып тұрған жоқ. Бұл Көкшетаудағы Наурызбай батыр көшесі. Былтыр жөндеуі аяқталып, мына көшеттер отырғызылған болатын. Алайда ағаштар қазір қурап өспей қалды. Осы көше бойындағы барлық ағаштардың қазіргі сиқы осындай. Ал ағаштардың күтіміне 11 миллион теңге бөлінген. Бірақ егілген талдардың 25-30% тағы көктей солған. Енді олардың орнына қайта ағаш егуге тура келеді. Көкшетауды көкжелексіз қалдыра жаздаған жауаптыларға ақыры қатаң сөгіс берілді. Тұрғындар жағдай осыдан кейін түзелер деп үміттенеді. Ермек Елберген, Арнияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Көкшетаудан. Кәсіпкерлерге екі түрлі көмек көрсетіледі. Несесін қайта қаржыландыру немесе несе төлеу мерзімін кейінге шегеру. Бұл қолдау барлық шағын және орта бизнеске арналмаған. Тек төтенше жағдай және карантин кезінде зардап шеккен іскер ортаға бағытталып отыр. Аталған жеңілдікті алу үшін қаржы ұйымдарына қажет құжаттарды осы жылдың 15-ші қыркүйегіне дейін тапсыруға болады. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы бұйрыққа қол қойды. Осы кәсіпорынды толық қаржылық анализ жасап, төтенше жағдай немесе карантинге сәйкес қаржылық жағдайы төмендеген болса ғана қолданады. Наурыз айының 15-нен бері қарай төтенше жағдайға сәйкес 12,5 мың кіші және шағын кәсіпкерлеріне несие төлемдерін кейінге қалдыру көмегі көрсетілді. Көлемін айтқанда 165 миллиард теңгеге жуық. Ал Алматыда 42,500 теңгені әлі де алуға болады. Төтенше жағдай кезінде табысын жоғалтып, дегенмен әлеуметтік қолдаудан қалғандарға тағы бір мүмкіндік берілді. Қаржылай көмекті алудың жолдары қандай? Бірге білейік. Елде төтенше жағдай жарияланғанда 42,500 теңгені алу үшін Алматының өзінен 9 мыңға жуық арыз қабылданған. Оның тең жартысына, яғни 440 мың адамға көмек берілген. Ал өзіне тиесілі емес екенін түсінген 15 мың азамат қаржыны кері қайтарған. Мемлекет қолдауынан әлі де үміттеніп жүргендерге тағы да бір мүмкіндік берілді. Егер де жаңағы 11-ші мамырға дейін өтінішін тапсырып, оған жаңағы автоматтық түрде бас тартылса, төленуден құжаттарын алып келіп бізге өткізгеннен кейін бізде аудандық штабтар бар, бізде қалалық штаб бар, қарастырып қайтадан қайта қарауға жолдайтын болады. Карантин кезінде әлеуметтік қолдау әсіресе көп балалы отбасылар, жалғыз басты қариялар, жалпы көмекке мұқтаж әрбір жанға көрсетілді. 14 мың адамға азық-түлік себеті берілді. Сондай-ақ азаматтарды еңбекпен қамту мәселесі де назардан тыс қалмады. Қандай жұмысқа барады жаңағы? Уақытша жұмыстар бар, қоғамдық жұмыстар бар, әлеуметтік жұмыстар бар, және оқуын бітіріп, қазіргі таңда жұмыс таппай жүрген, егер біздегі жас мамандар болса, 6 айға жастар практикасына қатысып, алғашқы тәжірибесін алуға мүмкіндігі бар. Әсіресе құрылыс саласында маман тапшы. Қол қусырып қарап отырмай еңбек етемін дейтіндерге қаладағы жұмыспен қамту орталығына хабарласуына болады. Қуан Нұрақын, Жазира Оразқызы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан. Осы Алматыда тіркеуің болмай-ақ пәтер алуға мүмкіндік туды. Үйсіз жүрген жастарға баспаналы болуға септігін тигізген Алматы жастар бағдарламасы тағы да өтініш қабылдайды. Жасы 35-тен аспаған денсаулық, білім, мәдениет және әлеуметтік сала мамандарымен қатар ғылыми қызметкерлер мен журналистер қатыса алады. Бағдарлама шартына сәйкес атыңызда соңғы 5 жылда тіркелген жылжымайтын мүлік болмауы тиіс. Шаһар басшысының ұсынысымен осыған дейін қалада тұрақты тіркеу болу керек деген талап қайта қаралған. Құжаттары 22 маусым мен 6 шілде аралығында қабылданады. Жаңа бағдарлама келесі аптаның дүйсенбісінен жаңадан ашылады. Енгізілген өзгерісі қатысушының және онымен бірге тұрақты отбасы мүшелері Алматы қаласының тұрақты тіркеу болмауы жөніндегі талап алып тасталынды. Маңғыстауда 6 жыл бұрын 100% мемлекеттің қолдауымен ашылған асфальт зауыты бүгінде алып кәсіпорынға айналды. Айына 40 мың тонна өнім шығарып аймақтың сұранысын қамтып отыр. Кәсіпорын төтенше жағдай кезінде де өндірісті бір сәтке тоқтатқан жоқ.
Зауытта жұмыс қызу. Қондырғы сағат сайын 160 тонна өнім шығаруда. Асфальттың құрамы, шикізат мөлшері компьютермен бақыланады. Дайын өнім бірден жүк көліктеріне тиелуде. Өйткені материал бас аяғы 6 сағаттың ішінде жолға төселуі тиіс. Әйтпесе жарамсыз болып қалады. Осы процесті қадағалап отыратын маманның бірі Аманжол Шақтыбаев. Мен осы жерде аға диспетчер болып жұмыс жасаймын. Менің негізгі міндетім өндірілген өнімнің көлемін және де тапсырыс берген мекемелерге кететін дайын өнімнің мөлшерін өлшеп отырамын. Күніне 1500-1600 тонна өнім шығарылады. Кәсіпорынға үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында мемлекеттен қаржылай қолдау көрсетіліп, арнайы экономикалық аймақтан жер берілді. Қажетті шикізаттың барлығы өңірде өндіріледі. Өндіріс орнында 32 адам жұмыс істейді. Тапсырысты уақытылы орындау үшін олар демалыссыз 2 ауысыммен күні-түні еңбек етуде. Біздің облыста тапсырыстың жұмыстың көлемі, асфальттың көлемі көп болғандықтан бізде мына Жетібай елді мекенінде және Шетпе елді мекенінде қосымша зауыттарымызды ашып жұмыс жасап жатырған жағдайымыз бар. Және ол жерде тұрақты жұмысқа адамдар алынып жатыр жергілікті жұмыспен қамту. Жетібайда 20 шақты адам, Шетпеде бір 15 шақты адам. Өнім сұранысқа ие. Қазірдің өзінде облыстан 2021 жылға тапсырыс қабылданған. Кәсіпорын басшылығы сұраныс болса, өзге аймақтардан да зауыт ашуды көздеп отыр. Елдегі пандемия кәсіпорынның жұмысына еш салдарын тигізген жоқ. Мекеме тұрақты жұмыс істеп тұр. Өңірде жол құрылысының қарқынды дамуы да үлкен себеп болған. Тапсырыстың көптігі сонша кәсіпорын соңғы 3 айда 70 мың тонна асфальт өндірді. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Дүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Қазақтар әлемдегі ең жомарт, кең пейілді халық. Ұлыбританиялық атақты фотограф Джимми Нельсон осылай дейді. Әлемдегі сирек тайпалар мен байырғы тұрғындарды суретке түсірумен айналысатын фотограф Монголия қазақтарын фото бейне таспаға басқан. Ең үздік суреттері Нидерландтың Маастрихт қаласындағы көрмеге қойылды. Бұл Монголияның Баян-Өлгей аймағындағы саятшылықпен айналысатын қазақтар. Сырт көзге шырт еткізіп түсіре салғандай көрінгенмен, Джимми осы кадр үшін 3 күн дайындалған. Тауға мініп түсіп жаттығып, бозарып атқан таңда тамаша көріністі таспаға басыпты. Маған қазақтармен жұмыс істеу оңай болды. Өйткені олар менің нені қалайтынымды, эмоциямды, көпшілікке не көрсеткім келіп тұрғанын айтпай-ақ түсінді. Сықырлаған аязда олар маған бүркітшілік өнердің бар сән салтанатын паш етті. Жігіттерден қалыспай құсбегілікпен айналысып жүрген 10-15 жастағы қазақ қыздарының қайсарлығына Джимми де көрмеге келушілер де тамсанды. Джиммидің суреттері арқылы адам баласы өмір аяқ баспаған жерлерді, ғажап мекендерді көре алады. Көрермен көру үшін арнайы Берлин, Гамбург, Парижден халықаралық студенттер келеді. 6 айда 37 мың адам тамашалады. Бұл шағын қаладағы шағын мұражай үшін үлкен жетістік. 52 жастағы Джимми әлемдегі сирек кездесетін тайпалар мен ұлттық мұрасын қызғыштай қорып отырған халықтарды суретке түсіреді. Суреттерін 3 кітап етіп шығарды. Монголия қазақтарының мәңгілік бейнесі де сол бестселлердің ішінде. Олар өте мейірімді, текті халық, пейілдері пәк. Бекзат өнер иелері, қазақтардың сырттан келген адамды құтты қонақ деп сыйлап, қолындағы барын беретін қонақ жайлығына тәнті болдым. Біз дамыған елдерде тек алуды білеміз. Технология жағынан дамып кеткенімізбен мәдениет, салт-дәстүр мен табиғаттың тығыз қарым-қатынасын, рухани байлықты ұмыттық. Өкініштісі сол. Джиммидің ендігі арманы жеке көрмесін Қазақстанда ұйымдастырып, ұлы даланың көрікті жерлерін таспаға түсіру. Кейін сол сұлулықты 4-ші кітабына арқау етіп, жаһан жұртына таратпақ. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Маастрихт, Нидерланд Корольдігі.